Қайырлы күн барша кітап сүйер қауым. Бүгінгі туынды Бердібек Соқпақбаевтың «Өлгендер қайтып келмейді» роман туралы болған. Автор өз өмірінің 90%-ын осы шығарманың басты кейіпкері арқылы көрсеткен. Шығармада басты кейіпкердің жасөспірімдік шағынан ересек жасқа дейінгі өмір жолымен және оның басынан кешкен оқиғалары баяндалады. Басты кейіпкер Еркін, намысшыл, қызба мінезді, еңбекқор жазушы, журналист болуды армандайды. Оқиға сүйіншімен басталады. Ауылға ағасы Сәрсебек айдай сұлу келін әкеледі. Еркіннің жеңгесі қала көрген, оқыған, тоқыған, сыпайы, сондай бір керемет жан еді. Енді бұл отбасының 30 күн ойын, 40 күн тойын өткізуге шамасы келмесе де, ауыл аймақты түгел шақырып қонақ қылады. Дәл осы тойға Балжан құдағи мен және оның қызы Ғалия келеді. Небәрі 8 сыныпты бітірген Еркін бұл қызға ес-түссіз ғашық болады. Біздің кейіпкеріміз Еркін өте пысық жігіт. Ғалияның артынан қалмай жүріп, хат алмасып тұруға келісім алады. Сөйтіп, таң ата, кеш бата, уақыт осылай өтіп жатыр. Оқуы бітіп, жазғы демалысқа шыққан Еркін ауылға келсе, ағасы Сәрсебек Балжан құдағиға баруға қамданып жатыр. Жол болды деген осы шығар. Армандағы сұлумен біздің кейіпкеріміз жақында кездеседі. Қырсық шалғанда Ғалияның Қали деген кішкентай інісі бар екен. Өзі сондай әумесер, қырсық, қыңыр мінезді. Көптен көрмеген ғашығымен оңаша сөйлескісі келіп еді, мүмкіндік бермей қыр соңдарынан қалмай қойды. Амал жоқ, қос ғашыққа үнсіз тілдесуге тура келді. Жайма шуақ күн еді. Соғыс басталды деген қаралы хабар бүкіл елді жайлады. Көп ұзамай ағасы Сәрсебек әскерге алынып, соғысқа аттанды. Баяғы шат-шадыман, алаңсыз кездер енді келмеске кетті. Соғысқа жасы жетпегендіктен Еркін ауылда қалды. Бірақ артынша қара жұмысшы ретінде Қарағандыға жіберілді. Бірде үйінен хат келеді. Майдандағы ағасынан хабар алмаған анасы науқастанып, ал жеңгесіне бәс біреулер ұсталып жүрді. Ойын ашу-ыза кернеген Еркін заңсыз жолмен пойызға мініп қашып кетеді. Бірақ тәртіп сақшылардың қолына түсіп, 1 жыл түрмеге қамалады. 1 жыл артта қалады. Түрмеден арып ашып шыққан Еркін алдымен өз үйін емес, Ғалияның. Жетті-ау ақыры. Міне, Балжан құдағидің үйі. Ішінде оның көптен күткен арманы, ғашығы, Ғалиясы бар. Түрмеден арып ашып шыққан жігітті қыз танымай, оны қайыршы деп ойлап қалады. Ол аздай бойын аулақ салып, одан қашқақтап жүрді. Үміт үзілді, сағы сынды. Қайтеміз, уақыт емші. Арада біраз уақыт өтті. Еркін арманына қол жеткізу үшін қалаға кетті. Көп ұзамай ел танитын журналист болады. Ғашықтық дерті оңай ма? Еркін Ғалияның ауылына ат басып жүрді. Бұл кезде көрікті Ғалия тұрмыс құрған еді. Ал баяғы қырсық мінез Қали есейген. Ғалияға деген сезімінің соңғы белгісі